Айт мерекесінің қарсаңында жабырқаулы жандардың жүрегін жылтқысы келген Қалаубаева қымбат туфлин балалар үйіндегі бейтаныс бойжеткенге сыйлайтынын айтқанды. Инста арқылы оқырмандардың алдында ант ішкен Айгерім айтқан сөзінде тұрды ма? Алғашқыда Айгерім бұл аяқ киімді Инстаграмда ұйымдастырылған конкурсты ұтып алған. Байқау талабы бойынша белгілі суретті желіге жүктеп, ең көп лүпіл жинаған қатысушы жеңімпаз атанады. Жүздеген үміткер арасынан Қалаубаеваға сәттілік серік болып, әншіге дәл осы көгілдір түсті туфли бұйырған еді. Осылайша желі қолданушылары арқасында жеңімпаз атанған Айгерім құны 72 000 теңгелік туфлиді балалар үйіндегі бойжеткеннің біріне табыстауды жөн деп шешеді. Бұл аяқ киім балалар үйінің түлегі биыл мектеп қабырғасын бітіріп, жаңа өмірге қадам басып жатқан аруға сыйланатын болады. Иә, айтылған сөз атылған оқ. Айгерім уәдесінде тұрып, әншінің өкілдері балалар үйіне арнайы келді. Туфли қырмызы есімді қызға табысталса, Қалаубаеваның концерттік көйлектерінің бірі Аида атты аруға бұйырды. Тосын сыйға ие болған қос бойжеткен де өнерден құралақ қан емес екен. Өте қуаныштымын. Мен өзім биге де, жүргізуші де болып, әр жерлерге қатысып жүремін. Осы көлікті сол жерлерге кемін деген ниеттемін. Мен де өзімде ән саламын. Осындай тосын сыйға мен өте қуаныштымын. Мен де Айгерім Қалаубаева сияқты болашақта әнші болғым келеді. Және де осы сыйды ұтып алған Айгерім Қалаубаеваға және де осыны ұтып алуға атсалысқан баршаңызға рахмет. Ертегілер, ертегілер, неге мені ертпедіңдер? Серік Қазаязбай, Ерлан Абдуалиев, Ревью жаңалықтары.